Сәлем, құрметті көрермендер, Көк түрменің бірінші және екінші маусымын толық Телеграм арнадан көре аласыздар. Телеграм канал описанияда. Жеңсем, арманымыз аяқталады. Қаламаймын. Мен мұнда ойын ойнағым келмейді. Дайынсың ба? Рин, Рин. Мен кеткен 4 жыл ішінде мұнда сен не істедің? А? Мен сізге бұрын да айтқанмын. Блю Лок командасы жапон футболының өмірін өзгерту үшін осында. 300 орта мектеп берушілерінің ішінен сендер ауыр іріктеу процесінен аман қалдыңдар. Енді сендерден қалған 35 адам әлемдегі нөмірі бірінші эгоист болу үшін жарысады. Мен бірнеше ай бұрын мүлдем бейтаныс, мүлдем орным жоқ адам едім. Содан кейін мен Блю Локқа келуді таңдадым. Эго туралы біліп, мұнда жету үшін тозақтан өттім. Бірақ та егер біз жеңілетін болсақ, менің футбол мансабым Блю Локпен бірге бос түтінге айналмақ. Команданың өзегін құрайтын 6 есімді атаймын. Бұл алтауы жан-жақты бағалауға негізделген Блю Локтың қазіргі үздік алтығы. Бірінші Итоси Рин, нөмірі екінші Шидо Рюсей, нөмірі үшінші Карасу Табито. Не болып жатқанын өзің білесің, док. Номері төртінші Атая Эйта. Номері бесінші Юкимия Кеню. Иә, құрметтім. Нөмірі алтыншы Наги Сейширо. Сонымен, келесі таңдау қазір басталады. Алдымен осы алтауы рейтинг бойынша топтастырып, 3 командаға бөлінеді. Үздік 6-дан басқа сіздердің 29 ойнауға бір ғана мүмкіндіктеріңіз болады. Ха! Мен ұтамын! Адам санына байланысты бір адам 2 ойынға қатыса алады. Бұл нөмірі 7-ші Бачира Мегуру. Қарғыс атқар. Міне енді қалған 29-на хабарлама. Сынақтарға қатысудың кілті бекіту және бірге өмір сүру. Футболды бағындырыңдар. Бұл топ 6 бірге ойнайтын достар емес. Сенің болашағың мен тағдырыңды анықтай алатын оңтайлы әріптестерді таңдаңдар. Кунигами. Шынымды айтсам, мен Кунигамиді ұтылады деп ойламадым. Жігіттер, сендер қай жұппен топтасасыңдар, шештіңдер ме? Бұрын Шидомен бірге болғанмын. Мен үшін бұл Б немесе С. Ей, сен айтпақшы, З командасының ең мықтысы едің ғой. Бұл мені мазалайды. Мен эгоистпін. Мен А немесе С солай ма? Ринча немесе Наги. Йоу! Нөмірі бірінші, жақсы араласайық. Мені назардан тыс қалдырмаңыз. Біз командаласпыз, білесің бе? Жарайды, алдауды доғарыңдар. Біраз бір-біріңді танысаңдар қайтеді. Сен шештің бе, Бару? Мен бір командасы командасынан көремін. Таныш жүзбен бірге ойнау маған өсуге көмектеседі. Эго біздің бәсекелестік рухымызды көтеруге тырысып жатыр. Бірақ соңында менің ойымша біз топ 6-ға ие бола аламыз ба, жоқ па деген сынақтан өтіп жатырмыз. Ринмен бірге командада өзімнің құндылығымды көрсету оңай болмайтынын білемін. Қолымнан ештеңе келмей, көміліп қалуым да мүмкін. Яғни мен бірге болуым керек адам. Мен таңдаған жолымнан қате емес екенін дәлелдеймін. Бару, Рачи, Нико және Чигири бір командада ма? Наги командасы, мен Занетсу және Гагамаруды көремін. О, Риодасы да екен. Бачира командасын таңдаған ба? Мен бірге болғым келетін адам. Ол сенсің, Рин. Жақсы, мен саған сенемін, капитан. Әрине, біз сені ұтамыз. Көк құлып.